Ата-ананын кадырын балалы болгонда билерсиң. Бәрimiz кичкентай болганбыз. Жана ол кезде жаңды баламыз болмаган, жана ата-анамызга кат сөйлөп койгон кездер болот да, кичкентай балдар түшүнбөйт. Жана сон кийин барып онун баарын жаңды неге бүтөт деп акешемизди түшүнбөй калган жагдайлар кезде, сонун баарын кийин балалы болгон кезде, акешем дурус айткан экен го, акешем билген экен го деп, өткөн ол акешенин ойлоо кабилети кичкентай баланын ойлоо кабилетине алде кайда жогоруда. Бул жерде сол ана акешенин кээбир истеген нерселерин, кээбир буйрган нерселерин көп ойлонбай жаңындай амал эте берүү керек да, акешен итаат этүү керек акешеге, өйткени ал сенин көп билет да. Ону сен кичкентай кезде түшүнбөйсүң, бирок үлкөйгөндөн кийин аны түшүнө баштайсың да жаңы. Ата-анабызды эмне эч кашан ренжитпөөм керек. Ата-ананын ризачылыгы, Алланын ризачылыгы менен тең. Баарыбызды кезинде бала болдук. Азыр эмне ата-ана болгонбуз кезинде атамыздын, атамыз менен анамыздын кээбир кылыктарын, биздиге жасаган камкорлуктарын сону түшүнбөй, сону өзүбүзчө балага ошого карайбыз го. Энди өскөндөн кийин өзүңдүн балаң болгондон кийин энди ошо балаңдын калыбын көрүп сен да ага акыл айта баштайсың. Сол өзүң көргөнүңдү, билген түйгөнүңдү айтасың. Бирок сонун балага кыржыңдап дурустап кабылдамоо мүмкүн. Сондо сол атаанын кадырын балалы баласын билесиң деген сон. Кичкентай кезимизде түшүнбөйбүз, жай жай акырын акырын өсө бергенден кийин эми өзүбүз балалы чагалы болгондон кийин балага балдарыбызга айтабыз. Кезинде эми түшүнбөдүк, азыр энди иншалла акырындап бул динде да мисалы көп ооздаган. Мурун гуламаларыбызда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистеринде көп бар. Жанагы аке чечемизди сыйлаа бул өмүрдө. Ол дегенибиз ол ар мусулман баласынын басындагы нерсе, ол арине балалы болгондо баарын түшүнөсүң. Азыр аке чеченин кадыры үлкөн, ол курмет го аке чеченин кадыры деген. Эмне үчүн улай айтат? Өзүбүз өсүп аке чече бизди калай жеткизди? Мисалы алар ачтык менен башкадан мурунку убакытта айтам да, анда сондой убакыт менен бизди жеткизди. Биз анын кезинде түшүнбөдүк. Балалы болгондо энди түшүнөбүз да, потому что балаңды калай тарбиялайсың? Мисалы булай мектепке баруу, башкада мисалы тамак табуу, аларды дурус кийиндирүү, адал эмгек менен да, вот адал эмгек менен бала чаганы асырап жеткизүү. Сол энди аке чеченин кадыры алар калай жеткизбиз? Сол кезде түшүнөм деп ойлойм мен сондой деп. Келин болгонубузда келин экенибизди билетимиз, эне болгон эне экенин билетимиз, үлкөн кисини билетимиз. Алды мен ата анаңды конокко чакырмай, башка чарбаларыбызды акчаны соган жумсамайтынбыз. Үлкөн кисилерден баягыдан келаткандан сол адамдарды, үлкөн кисилерди сыйлап, чакырып, тамагын берип, орамал чаптыгын кийгизип сыйлап сүйтөтүн. Бурун сүйтөтүнбүз. Ораза убактысында ар нерсенин баары кечиримдүү болот. Жасап аткан осындай жакшылыкка ар бир бала чага ата анасын чакырып, аузун ачтырып, сөйлөйтүн сөйлөп, кечиримин кечирип сүйтүү керек. Мен ойлойм, осы как раз осы убакыттагы мына казыркы айыбыз, рамазаныбыз, сонун баарына мурша бар. Бул энди маанасы кең макал. Бизде биздин ата бабабыздын салтында башка улуттар дегенде өздөрү билерби кандай экенин. Биздин энди казак калкында ата бабаны сыйлоо, үлкөндү сыйлоо буга үлкөн мен берген, эрекше мен берген. Биринчи казак калкы көп баланы унаткан. Көп балалы болсо, аулет көп болсо, ал жаңагы аулеттин жалгасы. Анын турмушу да түзөлөт, байлыкка да кол жеткизүүгө болот. Демек кыз узатсаңыз, келин түшүрсөңүз мунун баары өркөн жайы болуп эсептелени. Ал энди сол казак калкы осуларды аткара отуруп жаңагы ата ананын кадырын да кадырлеүдү үлкөн миндет санаган. Ол парыз, ол да карыз, балага миндет. Мисалы менин акем болсо сол акемди өлгөнчө багуу, кагуу, сыйлоо ол менин миндетим, балалык миндетим. Анын аталык карыздан кутулуум керек деген сыяктуу. Мына осы тартип бизде күнү бүгүн бузулган жок. Ал энди бир кезде биз баскараак кичкене кеттик, карт адамдарды анау карттардын үйүнө өткүзүп, ондай өткүзүү деген казакта жалпы болгон нерсе эмес бизде. Ол дурус эмес.
Менче ол дұрыс емес. Әр бір бала, әр бір қыз болсын, ұл болсын, өзінің әкесін, шешесін ең соңғы сапарға дейін, ең соңғы сапарына дейін арулап, жерлеп, бір уақытта садақа беру бұл міндет қазір. Біз соған айланып келдік. Адам жас кезде кішкене қан қызады, жастық деген болады, ақыл толыспайды. Міне адам жасы келген сайын біртіндеп осы нәрсені, яғни ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің. Деген айтып отырғаны сол ишарамен кішкене емеуірін жасап отыр. Дәл өзіміз ата-ананың қадірін білмегенмен, ал енді өзіміз балалы болғаннан кейін балаң саған қаншалықты ыстық болатын ол өзінен өзі белгілі. Сен сол баланы айланасың, толғанасың, демек содан бір рахат сезімге бөленесің. Жаңағы күндізгі шаршағандардың бәрін, балаң болса немесе немерең болса соның бәрін ұмытып кетесің. Міне ендеше бала адамның бауыр еті, ал сол баланы дүниеге алып келген ата ананың қадірі ол бәрінен де жоғары тұру керек. Әгі қазақ айтып жатады ғой, анаңды мекеге үшіреті арқалап барсаң да қарызыңнан құтылмайсың. Міне осының бәрі сол үлкен сыйлау, ата ананы сыйлаудан келіп шыққан нәрсе. Бұның түбінде соларды қадірлеу, қастерлеу жатыр. Ал енді сен ата анаңды сыйлап қадірлесең, ал сенен кейін балаң соны істейді. Атаңа не істесең алдыңа сол келеді. Сөйтіп ол бірден бірге жалғасқан дәстүрге айналады. Сол біздегі бір жақсы қасиет осылай ұрпақтан ұрпаққа ауысып сақталып отырады деген сөз. Сонда ұлттың болмысы, ұлттың табиғаты да көрініс табады. Өзіміздің қазақ ұлты екен, біздің салтымыз, жақсы әдет ғұрпымыз бар екен, біздің болмысымыз, табиғатымыз осындай бір инабаттылыққа, мейірімділікке, бұлай ізгілікке құрылған халық екендігі соныменен байқауға болады, соныменен ол жалғасып жатады. Жалпы тұтастай алғанда мақал мәтел деген фольклордың бір жанры. Бұны өзі ғылыми тілмен айтсақ кіші жанр деп атайды. Бұл сол аз сөзге көп мағына сыйғызады. Бұнда барлық өмірден көрген, білген, түйгенді түйіндеп аз сөзбенен қорытындылап қана береді. Егер біздер ата-анамыздың қадірін мынау тірі кезімізде осы өмірдің фәни дүниеде жақсылап құрметтеп қастерлеп қалсақ, ол қандай үлкен сауап болады. Неге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар: ата-ананың разылығы Алланың разылығы, Алланың разылығы ата-ананың разылығы болып келеді екен. Міне біздер қазірден ата-анамыздың разылығын табатындай құлшылықтар, ғибадаттар істейтін болсақ, Алла тағала бізге разы болады екен. Егер ата-анамызды біздер ренжітіп, әр уақыт оларды қуандырмай, оларға дөрекі сөздер сөйлеп жүрсек, Алла да біздерге ренжіп жатады екен. Міне бұл деген осындай мағыналарда, ұғымдарды білдіріп жатады. Исра сүресінің сүресінде осы ата-ана жайлы бір жақсы сөз бар. Яғни Раббың өзіңе ғана ғибадат етулеріңді, әке шешеге жақсылық қылуларыңды әмір етті дейді. Егер ол екеуінің бірі немесе екеуі де алдарыңа кәрілікке жетсе дейді, оларға яғни түһ деме, кейіс білдірме, сондай ақ ол екеуіне зекіме де, ол екеуіне сыпайы сөз сөйле дейді. Яғни біздер ата-анамыз кәрілік уақытысына жеткен кезде біз оларға сыпайы сөз сөйлеуіміз керек.